Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Каналыма тіркеліп, қоңыраушаның суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетулеріңізді сұраймын. Бүгінгі видеомыздың тақырыбы қалампыр. Қалампырдың құрамында витаминдер, минералдар және де қандай дертке дауа екендігі туралы айтылатын болады. Қызықты ақпаратты жіберіп алмас үшін видеоны соңына дейін көріңіздер. Қалампыр кез келген үйдің ас бөлмесінен табылатын дәмдеуіш. Оның жұпар иісі мен күйдіргіш дәмінен бөлек емдік қасиеті де орасан. Бұл дәмдеуішті ежелден емдік мақсатта бірнеше дертке шипа ретінде қолданылып келеді. Қалампырдың құрамында А, С, Е, К, П және Б тобы дәрумендеріне бай. Сонымен қатар калий, кальций, марганец, мыс, күкірт, мырыш, натрий, магний, фосфор және темір элементтердің қайнар көзі болып табылады. Одан бөлек омега-3 және омега-6 майлы қышқылын да кездестіруге болады. Осындай пайдалы әрі бағалы заттарының арқасында қалампыр халық емінде кеңінен қолданыста болатын дәрі. Халық емінде тұнба, қайнатпа ретінде қолданылады. Қалампыр қандай дертке дауа болады? Ауыз құсы ауруларын емдеуге қабілетті. Нақтырақ айтқанда, ауыз уылғанда, кариес түскенде, ауыздан жағымсыз иіс шыға бастағанда қалампырдың көмегіне жүгініңіз. Ем үшін бір тал қалампырды аузыңызға салып 15 минуттай шайнайсыз. Емді 1-2 рет қайталаған соң оң нәтиже береді. Тамаққа тәбетіңіз артпаған кезде де 1-2 дана қалампырды шайнасаңыз, араныңыз ашылып, тәбетіңіз артады. Енді тамақтанудан жарты сағат бұрын жүргізіңіз. Қан қысымыңыз түсіп кетсе, аузыңызға дереу қалампырды салыңыз. 1-2 дана қалампырмен 10 минуттың ішінде қан қысымын қалпына келтіресіз. Тамағыңыз ауырып бастағанда, ангина кезінде бадамша 5 қабынғанда қалампыр тұнбасының көмегіне жүгініңіз. Күніне 2 рет тамағыңызды шайсаңыз, ауруыңыздан тез ақ жазыласыз. Қалампыр майы денедегі жарақат пен іріңді бөртпенің ізін қалдырмай жазалады. Ал майды дайындау үшін 100 мг зәйтүн майы мен 100 грамм дәмдеуішті араластырасыз. Оны орташа отқа қойып, қайнауға дейін жеткізіңіз. Дайын болған майды сүзіп алып, шыны ыдысқа құйыңыз. Емдік майды мейлінше тоңазытқышта сақтағаныңыз дұрыс. Буын ауруларында қалампыр майымен емдеуге болады. Алдымен майды қыздырып аласыз, сосын ауырған орынға сіңдіріп жағыңыз. Сыртынан жылы орап, 5-10 минуттай тынығып жату керек. Ал сыздауық шығып, жаныңызға батса, онда теріңіздің қалампыр тұнбасымен сүртіңіз. Бұл дәріханада қымбат дәрілеріңізден әлде қайда пайдалы әрі тез нәтиже береді екен. Қант диабетімен ауыратындарға қалампыр тұнбасын ішуге кеңес береміз. Бұл да өз кезегінде дертіңізге дауа болып, саулығыңызды сақтай алады. Қалампырдың құрттан да құтқаратын қасиеті бар. Ол үшін күн сайын шым-шым қалампырды ішке қабылдайсыз. Қалампыр қандағы қант деңгейін қалпына келтіреді. Зерттеулер бойынша қалампырды дәмдеуіш ретінде тамаққа уақытылы қолданған адамдардың біртіндеп глюкоза деңгейі қалпына келетіні байқалған екен. Ғалымдар оның құпиясын қалампыр құрамындағы марганеспен түсіндіреді. Қалампыр антиоксиданттар көзі. Өсімдіктер мен дәмдеуіштер антиоксиданттардың керемет көзі. Оның ішінде қалампыр үзіктерінің біріне жатады. Антиоксиданттар жасықтың негізгі қорғаушылары болып саналады. Олар тері жасушаларын әлсіретін бос радикалдарды бейтарапсыздандырады. Зерттеулер қалампырдың антиоксиданттық қасиеттерінің қауіпті ісіктердің алдын алатынын дәлелдеген. Сондықтан аурулардың алдын алу мақсатында қалампырды жиі қолдану керек екен.